бөлісу бүгінде асыл қасиеттердің бірі. Өзінде жылу бар адамдар ғана осы жылуымен бөлісе алады. Бүгін біздің үйде осындай ерекше жандар қонақта. Армысыздар, сіздермен бірге Әсел Акбарова. Балалар үйі бір жабық, автономды мемлекет емес, ол ашық. Шырылдап шыңғырып, жылап апарған кезде әлгіні көргенде менің жүрегім езіліп жарылып кетсе де шын айтқанда. Нас воспитали, как обычных детей, все умеем делать, свекровка не жалуется моя. Тұрмысқа беріп осы Каринаның үлкен азамат болғанына куәгер болғым келеді. Ол асырап алғаннан да, алмағанда да ол екеуміздің қатынасымыз үзіліп қалмайды. Біздің тәлімгерлер, осы жобаға қатысып жүрген тәлімгерлер осы қазіргі заманның қаһармандары деуге болады. Ертең Сұлтан Бейбарыс сияқты белгілі сұлтан болып, президент болып Американың шығып жатса. Шынымен де ең үлкен бақыт сол ғой. Балалардың жақсы болып кетуі. Тарихта жомарт адамдар көп, олар біздің арамызда да жүр, мінекей солардың бірі Сапар Ысқақов. Және Күміс ханым, қош келдіңіз. Дәл осы кісінің демеуімен Астанада ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған отбасылық үлгідегі балалар үйі пайдалануға берілген еді. Неге мұндай балалар үйін ашуыңызға не себеп болды? Ол 2003 жылы болған. Ақпан айында мен бір программасын қарап отырым. Сонда көрсетіп отыр екен. Мынау балалардың үйіндегі кейбір жас балаларды шетелден келген асырап алатын адамдарға ақшаға беріп атқан доллар. Содан кейін мен отырып бірақ қынжылдым. Бұл қалай біздің қазақтың балалары шетелге кетіп атса, ақшаға кетіп атса, жақсы болар еді. Егер олар ертең Сұлтан Бейбарыс сияқты белгілі сұлтан болып, президент болып Американың шығып атса. Бірақ ондай болмауы мүмкін. Өйткені біз мына телехабарлардан білеміз, онда барған балалардың бәрі де жақсы семьяға орнығады деп білмейміз. Қарағандыға баратын жол бар Абылай ханның бойында. Соларда балалардың үйі бар дегенді білетінмін. Шетелдің адамдарын салған. Соған бардым. Сонда сол кезінде ол кісінің олардағы директор Батырхан Ибрагимович деген жігіт. Сол мені ой өзінің туысындай қарсы алып, түгел көрсетіп бәрін. Сол екеуміз аралап жүрміз. Жүрген уақытында мынау бір нені көрдім, үйдің сыртында жазылған тақтайша. Сонда жазылып тұр екен. Германияның бір жігіті өзінің ақшасына осы үйді салуға қаражаттандырып деген. Ойыма бір ой түсіп кетті, ойладым. Біз неге осылай істемеске? Біздің қолымыздан келмейді ма? Неге біз келмейді ме деп. Содан кейін мен айттым, осындай мен бір үй салып берсем сіздерге, қалай қарасыз? Ой, қуанып. Сонымен не керек? Соларда біз бір семьяны мен таңдап алдым. Бұлардың несі бойынша, тәртібі бойынша бір семьяда әртүрлі жастағы 8 бала болу керек екен. Сосын олардың жаңағы шешесі болады. Әрине, бұл толық семья емес. Ол үшін әкесі де болу керек. Бірақ енді сондай система екен. Бұл жаңағы 12 үй шетелдің адамдарының қаражатымен салынған, солардың қаражатымен бұлар тұрмыс құрып жатыр. Тамағы, киімі бәрі де сол шетелден келген инвестиция ретінде. Келесі жылы мен екі үй бастадым. Біреуін өзімнің қаражатыма түгел салып бердім. Екінші үйді ешқандай әгі қосымса ақшасыз үкіметтің өзінің сол по себе стоимости дейді, солмен салып бердім. Яғни Қазақстан азаматтарынан сіз алғашқы болып салдыңыз ғой? Иә, екеуміздің енді ойымыз, Батырхан екеуміздің ойымыз былай болды. Біз көшті бастайық, қостайтын жігіттер көп болар деп. Бірақ өкінішке орай жағындай әгі бізді қолдаған адамдар аз болды. Сонымен сол қазірге сейін 14 үй тұр, оның ішінде екеуі біздің салып берген үй. Содан бері қарай міне 13 жыл өтіпті. Біз жұбайымыз екеуміз әр уақытта барып тұрамыз, қалдарын біліп тұрамыз. 3 жылға шейін мен өзімнің қаражатыммен бұларды асырадым. Енді сол балалар міне 13 жыл өтті, бәрі де есейді. Бәрі де өсті. Оның ішінде екі бала семья болды. Мөлдір мен Айгүл. Мөлдір деген баламыздың үш баласы
Құдайға шүкір бар деп айтуға болады. Ал енді өзіңіз ұзаттыңыз ба? Мен жолдасым екеуміз құда-құда ғибап мөлдірдің тойында болдық. Жұрт енді жақсы қабылдады. Сосын мынау жағы сос киіндірдіптің үйіндегі жағы 8 баланың 6-ауы түгел келді мамаларымен. Не керек сол жалғасын тапты. Рахмет, Күміс апай. Енді ол сіз істің басы қасында жүрген адамсыз. 8 бірде жетім балаға қамқорлық көрсетіп, мейірім бергісі келген осы ана қалай таңдалды? Баян енді ол өзі сонда істеп жүрді ғой. Енді бізге жақсы болды. Өте әдемі әйел. Это ее заслуга. Она очень такая милая женщина. Но они уже когда подросли, мына апай келді, бақыт. Балалардың бәрі өте тәрбиелі. Вот именно біздің группада әдемі. Мен сізге түсіндіріп берейін жағын. Бұлардың несі тәртіп бойынша, ол біріншіден тұрмысқа шыққан адам болу керек екен. Екіншіден балаларды жақсы көретін адам болу керек. Қазіргі балалардың мамасы, ол ішінде де мама деп айтуға болады. Ол кісінің өзінің балалары бар. Сондықтан бұл кәдімгі нағыз мама деп айтуға болады. Бірақ жетіспейтін жері папада болу керек. Қазақта өмірде болмаған жетім балалардың үйі, кәрілердің үйі деген. Сондықтан оларды ойлау керек. Осындай біздің бір баламыз, немереміз осындай үйде тұрады. Біз неге барып алып кетпейміз, неге ары-қарай өзімізді тәрбиелемейміз деп. Анар ханым, сізге де осы сұрақты қояйыншы. Аналар қалай таңдалады? Жалғыз басты аналар ма, әлде тұрмысқа шықпаған келіншектер ма? Ол баста сол жаңағы 2000 жылы жаңағы біз осы Астана қаласында осындай балалар қалашығы ашылады дегенде, сол Алматыда мен документтерімді өткізіп, Алматыда осындай қалашық болды ол кезде, Луганский көшесінде. Сол жерде үлкен офис болды. Сол офисқа документімізді апарып өткізгенде, кәдімгідей жолдасың бар ма, отбасың, әнді балаларың бар ма деп ондай сұрақтар көп болды. Сондықтан да жаңағы көбіне емес, жалпы отбасы құрмаған, тұрмысқа шықпаған қыздарды алды жұмысқа. Бірінші этап дейді, сол бірінші этаптан өткеннен кейін біз екінші этапта жаңағы университетте оқыдық, үш ай оқыдық. Сол жерде бізбен өте мықты-мықты жан жақтағы сол Алматыда қандай педагогикалық институттар болса, университеттер болса, сол жердің мамандықтары арнайы шақырылтып, сол жерге бізбен сабақ өткізді. Сосын жаңағы психологтар тренингтер өткізді. Әр түрлі тақырыпта. Арнай дайындады ғой сіздерді бір сөзбен. Өте, жақсылап тұрды. Қараңыз, Жанар ханым, енді бүтін бір отбасын алайық. Папасы да бар, мамасы бар. Олардың осындай балаларды асырап алуына мүмкіндік бар ма сол қалашықта? Енді қалашық оған дайын ба дайын емес пе білмеймін. Мен ана ретінде айтар едім. Мысал үшін балалар, мысал үшін осы атанасыз қалған балалар, ең құрмаса анасы болса да, сол да жеткілікті. Менің ойым ол. Өйткені осы қалашықты жаңа сапараға айтып кетті ғой, немістер салды шетелдің қаражатына деп. Шетелдің қаражатына салынған. Сол жерде бір кісі соғыс біткен кезде 9 баласымен өзі әйелі қайтыс болып, сол кісі жалғыз қалған ғой балаларымен. Сонда ол кісінің жаңағы ең үлкен баласы қыз болыпты, қыз бала. Сонда жаңағы сол қыздың артынан ерген барлық ұсақ-ұсақ балалар сол қызға көбіне жаңағы бауыр басқан. Енді сонда әкесі былай қарап, өзі қарап Имс қаласында неде Австрияда. Сонда ол кісі айтқан, енді мына мүлдем жетім қалған балаларға әкесізде анасы болса да жаман емес екен деп, сол кісінің жаңағы былай айтқанда проектісі ғой ол. Жарайды, рахмет Жанар ханым. Күміс апай, енді балалармен жиі кездесіп тұрдыңыздар, бауыр басып қалған шығарсыз өзіңізде. Сағынып тұрасыз ба? Тұрмысқа шыққан қыздарыңыз да бар мінекей. Бала шағасын немерем деп көресіз ба өзіңіз? Конечно, көреміз, әне көріп отырмыз ғой. Екі бала үйленді. Өңгілер уже үлкен ғой, жұмыс істейді, кейбіреулер әлі оқып жатыр. Ханшатаға апарамыз, енді уже сейчас взрослый, менің биік бәрі, когда меньше были уже. Сондай нелерге апарып тұрамыз, үйге келеді кейде шақырып жүргенде. Ондай болады, но күнделік былай бара алмаймыз оған. Ясно, жұмыс жүріп жатқасын. А так праздниктерде обязательно үйде еске алып отырамыз. Олар бұрын бала болса, қазір олар уже жігіт. Есейген қыз балалар олардың өздерінің
уже интересы уже бізді кімі келмей қалу мүмкін. Сондықтан біз ол праздникте де кездесеміз. Қолдан келгенше қолдау көрсетіп көмектесіп жүрміз дейсіз бе? Мұрат ағам, неге осындай мейірім, қамқорлық танытудың неше түрлі жолдары болады ғой? Осы жол жайлы сіз естіп пе едіңіз бұрын соңды? Естігім, енді бұл біздің де біраз көңіл аударатын жағымыз ғой. Сапараға отырза отырмын. Жетім баланың басынан бір сипасаң, қасында қанша жасы бар, басында сонша сауап жазылады дейді. Бір ғана жетім баланың дұғасымен тозаққа кетейін деп тұрған бір басшы жәннатқа кеткен екен. Сондықтан енді ол бірақ айта бір сәңгімес көп қой. Сондықтан енді бұл бір үлкен бір жауапты қасиетті Алла Тағала бір таңдап, осыге сондай бір жасатқызған қойын. Бірақ енді бәріне жақсы келсем, бірақ бір көңіліме онша қонбай отырғаны, осы мен қақ арасы сапар ағамыз бір қолдағым көп, қалай жасы ол енді. Оларға әлгі қыз балағана, әлгі кім ана болады, әкесі болмайды деген ол айналып келгенде енді я түсінем, мен де айтады, әкесіз бала әлгі шешесіз бала толық жетім, әкесіз бала жартылай жетім дейді. Бірақ ол жетім ғой бәрібір. Әке көрген оқ жанады, шеше көрген тон пішеді дейді. Сондықтан енді семья қылдың ба, семьяны толық қылған, солай емес сапар аға, қалай ойлайсыз? Мен бұл ойыңызды 100% қолдаймын, 150% қолдаймын. Сондықтан бұл семьяларға енді бір жетпей тұрған жері әкелер жетпей тұр екен. Мынау бұл қыздарды енді еш әкесі де болатын қылып беруіңіз керек негізі. Сондай үлкен мәселе болады деп ойлаймын. Сапар аға, күміс ханым, сіздердің еңбектеріңіз енді жемісті болсын, үміттеріңізді ақтасын, осы үйдің тәрбиеленушілері. Сіздерде ауырмаңыздар, сіздей мейірімді жандар көп болсыншы. Жетім қозы жат бауыр, жетілерде отығар демекші, мінекей Сапар аға демеушілік еткен үйде өсіп, үлкен өмірге қаймықпай қадам басқан тәрбиеленушінің бірі Айгүл Бекқожа. Қош келдіңіз. Және Бақытжан ханым, сіздің бала шағаңыз ба? Да, это мой сын, ему уже 3, это доча, ей годик. Я выпускница из детской деревни. Есть у меня родная сестра, она постарше меня. Бірге өстіңіздер ғой? Да, мы вместе в одном доме. Там есть у меня братья, сестры, братишки. Неше жасыңызда келдіңіз бұл үйге? Где-то 7, когда 7 было, да. Әпкеңіз екеуіңіз? Да, да, мне уже 23. Я очень благодарна деревне, потому что если бы мы попали в другую, например, мы бы, не знаю, нас воспитали, как обычных детей. Все умеем делать, свекровка не жалуется моя. Всему научили. Я благодарна, конечно, всем, кто нам помогал, всегда поддерживал. На ноги встали мы сами, старались. Ай, мектепке бардыңыздар сіздер? Я в первую школу ходила. В колледж я поступила повара-технолога. Орысша оқыдыңыз ғой? Да. Неше жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? 20. 20-ңызда. Ал жігітіңіз сіздің осы ауылдан ба екен? Нет, оны из Семипалатинска у меня. Толық отбасынан шыққан ба? Олардың ата-аналары сізді қалай қарсы алды? Нет, хорошо, нормально. Бәрі дұрыс, иә? Отношения у нас хорошие, да. Бақытжан ханым, неге сізден түлеп ұшқан қызыңыз? Қазір немереңізде сізде көретін шығарсыз мына балапандарды. Енді бұл кісілердің ең бірінші мамасы Баян болған. Баян ханым, енді одан кейін? Содан кейін. Сіз келгеннен кейін бұл қызыңыз кетіп қалды ма? Кетіп қалды. Ұзатылып кетті ма сіз келгенше? Бірақ мынау балалар қуанып отыр. Немерелеріміз. Мынау мен айтатыным, Мөлдір бүгін келе алмады. Енді кішкентайлы болайын деп тұр. Бірақ мына Сапар атамыз бен тәтеміз өте сондай сол тұрмыс құрар кезде 11-ші жылы көп көмек жасады. Тойына барды, құдалығында болды. Әгі қыз қалауына көп көмектесті осы кісілер. Біздің балалары барды, сондай жақсы тойда демалып қайтты. Мен Айгүл туралы айтқым келеді. Бітті кезінен бастап осы Марат, Русландарды, Серіктер бәрінде, Қатира деген, Айзада деген балаларды осы бала өз қамқорлығына алып, өз үлкен әпкесі болған екен. Енді мен келгенде бұл балалар болған жоқ қой. Енді өзіміз әңгімелескенде бір орта бір шай ішіп отырғанда сонда балалар есіне алады. Бізді Айгүл үйретті, бізді мына Айгүл көрсетті деп, Айгүл пицца істеуші еді, Айгүл анандай тамақ жасаушы еді деп, ылғи мен Айгүл туралы жақсы лебіз естіп жүрдім. Мен ойлаймын енді расында да бұл бала орысша сөйлесе де, бірақ жақсы
келін жақсы жолдас деп ойлайым, балаларына қамқор болып, манадан бері бәйек болып отыр. Ал өзіңіз бұл ауылға қашан келдіңіз? Неше жыл болып қалды? Мен 2010 жылы келдім. 6 жыл болады міне. Балаларымыз енді міне өсіп жетіп келе жатыр. Кейде өзіміз отырып әңгімелесеміз. Үйде өскеннен кейін бәрі бауыр болып кетеді ғой, иә? Апа, аға, ана болып. Бір ерекшелері бұл балалар бір-бірінсіз тамақ қотырмайды. Сондай бауырмал бір-біріне. Сонда мен әлі күнге де өз басым, мен ризамын. Маған бір қатты сөз айтқан жоқ. Жылдың басы өте бізде жақсы болды. 67 балаға пәтер берді. Еліміздің арқасында міне. Дұрыс айтасыз. Ал өзіңізге балалар келген кезде енді алғашқы 2010 жылы келдіңіз ғой. Интернаттан келген балалар, олар қалай үйренісіп жатты? Сізге де қасындағы жаңа бауырларына да десек болады. Енді білмеймін, мен бірінші кездескенде енді сұтын арқайына кеп таныстырды, балаларға мен өзім айттым. Өзім әкесіз ерте қалдым, менен кейін 8-7 бауырым болды. Одан үкімет үйінде жұмыс істедім, детский домда. И мынау үй деген ол бұларға өзіме де жұмақ. Вот по сравнению с детскими домами, это очень хорошие условия. Мен айтамын, мында бір рахмет. Міне Айгүлім отыр ғой міне. Ода бәріне де үйретеді. Қай үйден шыққанын, қандай тәрбие көргенін енді Айгүлге қарап көзіміз жетіп отыр. Өткен тұрмысқа да шықты, ол жерде де енді білгенін, түйгенін көрсетіп жатыр мінекей. Дұрыс қой, ата енесіне қарап. Иә? Да, я просто вообще оның барлығы сіздердің еңбектеріңіз ғой, Бақытжанна. Сол мен айтқым келді еще. Мына қыз балалар тұрмысқа шыққанда міне жанар отыр. Құда түседі. Сіз білесіз бе, құда түседі қазақша. Қалжа жасаймыз. Бірінші Мөлдірдің апасы келгенде, қайнапасы, еңбекқор мұғалім. Айтты, мынандай бауырсақ тұрғанда, мынандай май тұрғанда, мен неге келмедім осында деп. Сондай сөздерді естігенде, ойлайсың, мен жай отырған жоқпын. Балаларға бір өмірлік қалған мұра бұл. Дұрыс қой, рахмет Бақытжан ханым. Ең басы қара көздеріміз бір жақсы тәрбие алып, жамандық көрмесін. Әмин. Сіздерге үлкен рахмет. Сіздердің еңбектеріңіз енді. Әмин. Қошемет сізге. Айгүл, жаңа айтып кеттіңіз ғой. Аға інілерім бар деп, дұрыс қой. Да. Руслан, Марат, неке Серік, Азамат. Елдер. Студияға келіп отыр, ортаға шақырайық бауырларыңызды. Қош келдіңіздер, келе қойыңыздар. Саламатсыздар. Неке Айгүлдің бауырлары. Таныс қояйық. Руслан Тарантаев, Марат Кембаев, Серік Қойшыбаев және Азамат Мұғашев. Қош келдіңіздер. Неке жаңа Айгүлдің бауырлары деп отырмын. Русланның өзіне де мен Айгүлдің балалары көніп отыр студияның сыртында. Солай ғой, иә? Иә. Ағасы болып жүрсіз ба? Иә. Бір-біріңізді қаншалықты жиі көресіздер? Жиі көрініп отырамыз бәріміз. Бір отбасы болып. Сіз жаңа үй алдыңыз ғой, иә? Иә. Келіп тұрасыз ба енді? Иә, әрине. Тілеп ұшқан жеріңізге. Иә, әрине. Күнде келіп отырамыз. Жағдайын сұрасып, білісіп жүресіз, иә? Иә. Кәдімгі отбасы сияқты ғой. Өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз, Руслан. Мен жасым 20-де. Қандай мамандық алдыңыз? Мамандығым гид аудармашы. Қонаев колледжін бітірдім. 37-ші мектепті қазақша бітірдім. Ауылға неше жасыңызда келдіңіз? 6 жасымда келгем. Сондай тәрбиелі, сондай өз уақытымен істейді. Әгі, не былай, не былай, өз орнын білет. Кім туралады айтсам да, мен бұларды бәрін өзім жақсы көрім. Вообще, наша семья, наша мама, вот, которая воспитывала нас с маленьких лет. Баян ханым ба? Она воспитывала нас как-то дружно, мы сплоченные всегда были. Я со своей сестрой отвечала дома за все. Все дети умеют готовить, убирать. Это полном береге лет. Это все, да, у них все есть, да. Аж калмайт, я? Да. Голодными не останутся, это точно. Потому что мы всему научили, что могли. Нас воспитали так, чтобы мы дружные были. Я очень рада, потому что у меня есть братья, сестры, которые за спиной стоят, помогут мне. Тем более моим детям. Есть у них братья такие, сестры такие.
Я рада, что мои дети будут с ними рядом расти. Жанар ханым, енді жаңа айтып өттік қой, 14 үй бар деп. Қалашықта, ауылда дейміз ба? Бір-біріңізбен жақсы араласатын шығарсыздар? Мен бұрын Баян сол үйде тұрып атқанда, Баян мен өте жақсы араластым. Ол кезде мына Марат, Айгүлдер өте кішкентай еді. Руслан да жаңа айтып отыр ғой, Айгүл. Балабақшаға барып жүрген кездері еді ол кезде. Сондықтан да кейінгі кезде бұл кісілер жаңағы сапараға үй салып, жаңағы ол үй бір алысырақ сияқты көрінді да мен. Ол мен көп қарым-қатынас жасамадым. Ал жаңағы жанымдағы Баян алғашында жанымда 7-ші үйде тұрған. Мен 6-ші үйде тұрсам, ол 7-ші үйде тұрған. Кейін жаңағы сапараға екі үй салдым деп отыр. Сол үйдің біреуіне Баян қоныс аударды. Сол кезде жаңағы Баян кейін артынан жаңағы жұмыстан кетті өзінің несі бойынша енді денсаулығы нетіп сыр беріп. Сол кезде жаңағы мен өзім қарым-қатынасым тоқтап қалды сол жерде. Өйткені енді әркім жаңағы өзіңіз ойлаңыз. 8 бала, 9 бала бағып атқаннан кейін көп уақытың бола бермейді. Айгүл мен Мөлдір сонда титтей кезінде келген оқушы болып оқып жүрді. Мектепке Баян өз апарып жетектеп орналастырып. Сосын жаңағы Айгүл өте мейірімді қыз болды енді. Бала кезінен өзі сондай жүрегі жұмсақ, сондай жанашыр. Кейінде естіп аттым, сондай енесі жылы жақсы сөз айтып Айгүл туралы қалжаға барғанда. Біздікілер айтып атты, ой Жанар қалжаға барып едік деп. Шынымен де енді сіздер ойлайтын шығарсыздар бір ертегіде немесе бір болмай жатқан жағдай деп. Бірақ шынымен де біздің тәжірибемізде 15 жыл ішінде өте жақсы-жақсы бір нелері болды. Осы жұмада ғана өзім құдаларымды шақырып, жаңа бір құдалық шай жасап сөйтіп едім, қызым тұрмыста еді. Сонда жаңа айтып атыр менді. Өз қолдарың өздеріңе жеттіңдер, өз қолдарың өздеріңе жетті, енді адам болдыңдар. Осыдан кейін жағы бізді сыйлап, мына мамаң мен папаңды сыйлап жақсы өмір сүрсеңдер, маған ең үлкен бақыт сол деп. Шынымен де ең үлкен бақыт сол ғой. Балалардың жақсы болып кетуі. Рахмет Жанар ханым, неке осы қалашық жайлы және сіздердің бас қосуларыңыз өткен күннен естелік демекші, біздің экранға назар аударыңыздар. Енді сіздер де әрқайсыңыз өз өміріңізде орныңызды табыңыздар. Алдыңызда тек қана адал, өздеріңіз сияқты мейірімді жандар кезіксін деймін. Үшінші бөлмемізге көшейік. Әрбір бала бақытты болуға құқылы. Бір кезде жетім болған неке балаға ана мейірімі мен тәрбиесін берген жандар жоғарғы құрметке лайық. Сондай жандардың бірі Назгүл Бостан, қош келдіңіз. Мен білсем, сіз балалар үйінен Карина қызға тәлімгер болып жүрсіз. Не түрткі болды? Қайдан келген ой? Негізі, мына статистика бойынша да, әлем бойынша да балалар үйінен шыққан балалар, мына нағыз өмірге шыққан кезде, біраз не істерін білмей, кішкене өмір жолын таңдауда кішкене қиыншылық туады екен. Сондықтан біз мысалы өзіміз жұбайымыз екеміз, өз жолымызды өзіміз тауып, өздігімізден оқуға түсіп, шетелге оқуға түсіп, осында Астанаға келіп, өздігімізден жаңағы үй алып дегенде, барлығын Абай атамыз айтқан ғой, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылыңмен еңбегің екі жақтап деген. Сол қағида бойынша, мысалы біз көп нәрсеге өзіміз қол жеткізіп отырмыз. Сол өмірлік жинаған тәжірибемді мен мысалы мен бөліскім келді. Ары қарай осы менің арманым, мысалы, Каринаның осы өсіп шығып, өзінің армандаған мамандығын игеріп, үлкен қыз болып, өзім тұрмысқа берім келеді бұл қызымды. Тұрмысқа беріп, осы Каринаның үлкен азамат болғанына куәгер болғым келеді, өзімнің септігімді тигізгім келеді. Менің ойымша, мына дарақорының бұл бағдарламасы өте керемет. Неше жасыңызда келдіңіз? Бұл бағдарламаға осы негізі өткен жылы сәуір айынан бастап. Қайдан естідіңіз өзіңіз? Әлеуметтік жерлерден естідім. Негізі одан бұрын естігем Алматы қаласында ашылған кезінде. Сол кезде Алматы қаласына хабарласып сұрағам, ол кісілер айтты, Астанада ашылған кезде хабар береміз деп. Үлкен жауапкершілік екен, сезінесіз ба? Сезінем. Өйткені өзімнің 5 жасар ұлым бар. Тағы ана болайын деп отырмын. Сондықтан тәжірибем де бар.
А жолдасыңыз қарсы болған жоқ? Жоқ, әрине. Ол да өте құптайды. Әрине, үйге келіп тұрады ма, демалыс сайын? Үйге келіп тұрады, бірге уақыт өткіземіз, өзіміздің жанұямыздың мүшесі болып кеткен. Көрмесек сағынамыз Каринаны. Карина, жасың нешеде? 11-де. 11-де. Қазақша жақсы сөйлейді екенсің. Қазақ мектебінде оқисың ба? Әрине, 16-шы мектеп. Немен айналысасыздар үйге барып? Үйге барып. Қандай дүниелерге үйретеді? Қолынан не келеді сенің? Тамақ әзірлеуге үйретеді. Сабырлы. Болуға үйретеді. Иә. Менің ұлым Каринаны өте жақсы көреді. Осы келместен бұрын қанша біз құжаттарды жинау негізі өте қиын, өте ұзақ уақыт алады. Сол құжаттарды жинап жүргенде қашан келеді, қашан келеді Карина деп есту бойынша сөйтіп сұрап жүреді. Негізі Каринаны өзі туған әпкесінде жақсы көреді, сағынады, көрмесе сұрайды, неге келмеді деп. Осындай жауапкершілікті мойнына алып жүрген тағы біздің қонағымыз Гүлнұр Мұратқызы. Сіз қалай келдіңіз бұл жобаға? Қалай басталды? Сіз тұрмыс құрғансыз ба? Жоқ, мен тұрмыс құрған жоқпын. Жасым 23-те. 23-те жас. Өзіңіз де жапжасыз ғой әлі. Иә, барлығы осы сұрақты жиі қояды. Бірақ бұл жағдай мен үшін таңсық емес, өйткені менің әкешем осы кішкентай кезімнен бері, ол көрген тәрбием деп айта аламын. Өмір бойы осы мен үйдегі үш тумаластымыз әкешеден. Одан басқа мен әкешем 5-6 баланы тәрбиелеп өсірді. Үй қылды, тәрбиесін берді. Қазір олар үлкен семьялы, жанұялы адамдар. Сол тәрбиені көрдім. Әрине, енді бұл ересек өмірімде өзімнің осы айтады самостоятельно деп өзімнің қадамым. Басында әрине толқыдым. Ол өте үлкен жауапкершілік екенін білдім. Енді біздің қазіргі Лиля екеуміздің, бұл Лиля менің досымның аты. Лилия екеумізге құрып отырған үлкен жоспарларымыз бар. Енді қазіргі осы Лилияны үйге алу үшін құжаттарын дайындап осы талпынып жатырмын. Қазір тәлімгер болумен қатар сіз сондай ақ Лилияны асырап алмақшысыз ғой? Жоқ, асырап алғанда бірінші біз алдын ала бір бірімізге үйренуге әзірге енді уақыт болсын. Иә, қонақ ретінде үйге баланы демалыс уақытында алып кетіп тұруға. Мен тек қазір жаңағы келісім шарт бойынша балаға тек осы балалар үйіне барып тұра аламын. Енді демалыс уақытында үйге алып кетіп тұруға сондай неге не істеп жатырмын. Аптасына бір мәрте барасыз ба? Неше рет барасыз? Иә, аптасына демалыс күні, жексенбі күні сағат 11-ден сағат 4-ке дейін барам. Лиля, жасың нешеде? Жасым 13-те. Болашақ мамандығыңды таңдадың ба? Кім боласың? Мен білмеймін. Мамандық таңдау бойынша жұмыстанып жатырмыз. Әлі таңдау үстінде. Енді бейімі бір байқалатын шығар? Енді біздің Лиля, ол өте пысық. Осы жаңағы басында барғанда да ең бірінші жаңағы жалпы кездесулері балармен кездескенде бірден көзге түсті Лиля. Бәрілігі жақсы көретін. Өзіңізге ыстық көрінді ғой? Иә, ол өте тек мен емес, оның барлық нелер жақсы көреді. Және мен барған сайын жаңағы балалар үйіне мұғалімдер де айтады, мақтап жатады. Лиля үшемнің біреуі ғой, асырап алсам деген ойыңыз дүзеге асырсаңыз, үшемнен қалай бөлесіз дегенім ғой бір сондай. Ыңғайсыз сұрақ, кешіріңіз. Иә, заң бойынша баланы мен енді асырап алмаймын, өйткені екеуміздің жасымыздың арамызда тек 10 жас айырмашылық. Қанша айырмашылық болды? 16 жас. Қазақстан Республикасының заңы бойынша бауырларды бір-бірінен бөлуге болмайды. Мысалы, егер сіз бір балаға көңіліңіз түсіп, сол баланы алғыңыз келсе, сіз міндетті түрде оның бүкіл ағаларымен, әпкелеріңіз, сіңлілерін бәрін қосып алу керексіз. Менің ойымша, мысалы, көп дамыған елдерде бұл қарастырылған, бір баланы алуға болады, бөлуге болады, тек арасындағы, мысалы, үзбеу керек, араластырып тұру керек бір-бірімен. Ал бізде енді бұл заң кішкене қатаңдау, сондықтан көбінесе мына балалар үйінде балалар бірнешеуден 3-4-5 көп ағайындылар болып келеді. Сондықтан бұл үлкен қиындық тудырады, негізі асырап алғым келеді деушілерге үлкен қиындығын тудырады. Мұрат аға, енді жаңа айтып өттік қой, көмектесем десең өзің жолын табарсың деп, иә? Егер сондай ниет болса ең бастысы. Неге қызымыз 23 жасар, өзі жап-жас, тұрмыс құрмаған, осы балаға қамқор боламын деп, осы балаға тәлімгер боламын деген өзінің неге тілегі, ниеті? Бұл енді керемет қой.
Үлкен бұл қасиетті ана болуға, үлкен болашағанды үлкен бауырмал болуға, ертеңгі көргенді иманды болуға, бұл үлкен болашақ, сонтан қызым бұл істеп атқан үш үлкен ерлік. Мынау енді расында да заңдарды бәрін солқылдақ жерлерін қарағанда дұрыс, расында да мынау бауыр мәселесіне келгенде мен баяғыда осы әлгі балалар үйіне барып балалармен айналысып жүргенде, енді олардың өзі папа мама деп әлгі келіншегім екемізді, содан сол бір қызды бір жемесі жетін кірмейді, әйтеуір бір демесі дұрыс емес деп, соны басқа кімге әлгі басқа бір детдомға басқа бір ауыстырып жіберді қысты күні. Сонда ана қыздың шырылдап анау мен ертең күні үкіметкенде мені ағам Азамат қалай табады деп шырылдап шыңғырып жылап апарған кезде, әлгіні көргенде менің жүрегім езіліп жарылып кетеді шын айтқанда. Бірақ енді сол Азамат Азамат болып, қазір үлкен офицер болып, туыс туғандарын бәрін жинап, шешесін де тауып, әйтеуір бәрін жүйелеп жатыр ғой. Бірақ қарап отырсаңыз, бұл бір үлкен терең мәселе. Сондықтан мынау бауырлардың ортасын кім дұрыс айтады, олардың әлі бірге болғаны дұрыс шығар, оны бәрін бөліп алып ертең бір бірін таба қояды деу де қиын. Әр психологияның, әр семьяның өз менталитеті болады, өзінің өзгешелігі болады. Сондықтан оның әлгі бір бірін тіл табысу, туыстық қарым қатынасында қиындық болуы мүмкін. Сондықтан мүмкіндігінше араластырмай қою да мүмкін деңіз. Иә, әскер екеш әскердің өзінде егіздерді бір жерге жібереді ғой, мысалы қызмет жасауға деген сияқты мәселе. Енді мынау жастардың мұндай кімі, бұл үлкен жастарға, басқа жастар осындай осыдан тәлім тәрбие алса, расында да ертең осы мына қыз баланы жақсы бір иманды бір парасатты бір азаматқа кездессе, расында да мүмкін түбінде сол ата анасының кімін қайталап, мүмкін тағы да қаншама осы қиыншылық көріп жатқан балаларға пайдасы тиер, мүмкін жүрегі қазір осы жаста сондай жетімдерге деп соғып тұрса керемет қой. Енді сондықтан мен мына қыздарымызды, мынау қорды қатты қолдап отырмын, рас үлкен жақсылық берсін. И бұл осындай азаматтардың арқасында ертең сапарға азамыз сияқты үлкен азаматтар шығар. Мінекей осындай тағы да ата ана қамқорлығынсыз қалған бір кішкентайға тәлімгер болып жүрген Әлия ханым, қош келдіңіз. Сіз қалай келдіңіз бұл жобаға? Бір досым айтты, сен әлеуметтік жобаларға қатысып жүресің, сондайды жақсы көресің. Сен мына бір ер адам болғаннан кейін, ер бала болғаннан кейін көп сөйлеген жоқ, мына бір телефонды жазып алшы деді. Сол осы жобаның директоры екен, телефон жазып алдым. Сон біраздан кейін звондадым, телефон шалғаннан кейін келіп жаңағы кезігіп. Өзіңіз неше дедіңіз сол кезде? 28-де. 28-де. Тұрмыс құрмағансыз сізде? Қазір 29-дамын. Сол келдім, кезіктім, сөйлестім. Сосын ол кезде Айнаш ханым еді. Ол кісі айтты, осындай осындай бірнеше жол бар деді. Менің таңда болған жолым деп айтайын, таңда болған жолым тәлімгер. Сәтін салып міне Иса деген бала кезікті. Бір қызығы бұл жерде қалай жұптар таңдалатынын білмеймін, бірақ өзіміз бір бірімізбен сөйлескен кезде тәлімгерлер таңғаламыз. Жұптарды бала мен жаңағы тәлімгер бет келбеті ұқсап, бір бірімен ұқсап тұрады. Ұқсап тұрады, сосын сол жерге келген кезде сол бала бірден көзге түседі ғой, өзіңізге ыстық көрінеді. Бала бірден сол бірінші энергияңыз жақын болып бірінші кездесуден көзге түсті. Көп адам тұрды, көп халықтың ішінде айтқан сөзім, мына бала ақылды бала сияқты деп айтып қалдым. Көрініп тұр ғой ақылды бала екен, бір жазушы сияқты ма, ақын сияқты ма, әйтеуір композитор қып бүйтіп қарап отыр ма. Қыры көп, иә, оның сегіз қырлы деп айтуға да болады. Бұл жерде біз мектеп өттік, әдейі бір арнайы мектепті өттік, оқудан өттік, иә. Ұстаздарымыз да болды, психологтарымыз да болды. Өз арада бірінші танысып алдық тәлімгерлермен. Одан кейін барып бұл жерде теориялық, практикалық жаңағы ойын күйінде де басқа түрінде де сабақтар болды. Одан кейін ғана барып баламен араласа бастадық, балалармен кездесулер болды. Мен ойлағам, Иса бұл жерде жалғыз екен деп. Енді кейін жобаға келгеннен кейін Исаның тағы да бауыры бар. Екеуінің арасындағы бір келіспеушіліктің куәгері болып қалам ба деп өзім сондай ойға келіп сосын ойладым. Бірінші рұқсат сұрадым жаңағы дарадағы жетекшілерімізден, рұқсат сұрадым. Егер сіздер рұқсат берсеңіздер, мен жаңағы бір балаға емес екі баланың, иә, екі баланың тәлімгері болып құжат қол қойып жаңағы құжатты сөйтіп ауыстыруға бола ма деп сұрап едім. Ол өз еркіңіз деді. Тек
өзіңіздің уақытыңыз. Ондай тыйым жоқ деңіз, е? Ондай тыйым жоқ екен, е. Балаңыздың өзін сөйлетейікші, Исаны. Жасың нешеде? 12-де. Тәлімгер ретінде ұнай ма, Әлия? Я, ұнайды. Жақсы ма? Я. Не істейсіңдер бос уақытта? Барамыз. Катуққа. Сіңліммен барамын. Сосын мен вокалға барам, домырға, сосын баскетболға. Өнерге жақынсыз ғой, е, соған қарағанда. Ертең болашақта кім боламыз? Аспашы. Тамақ істеген ұнайды ғой, е? Иә. Тілегіңе жет, айналайын. Айнұр ханым, сізге сұрақ. Енді бағаналы бері қыздарымыз айтып отыр. Тәлімгер болудың өзі де оңай емес. Әсіресе құжаттарға келетін болсақ, е? Не деген құжаттар ол бітпейтін? Ең бастысы бұл жеке куәліктері. Содан кейін егер жұбайы болса, жақын туысқандарының келісім шарты керек. Себебі үйге алып келеді қонаққа. Табыс туралы анықтама. Денсаулық жағдайы туралы анықтама. Егер жұбайы болса, жұбайына да денсаулық туралы анықтаманы алу керек. Соттылығы жоқ туралы анықтама керек. Тұрғын үй туралы құжат керек. Жұмыс орнынан мінездеме міндетті түрде. Тұрғын тұрмыстық шарттарын тексеру ол балалар үйінің өзімен істелінеді. Сонымен қатар тұрғылықты мекенжайым бойынша учаскелік бөлімшеден анықтама мінездеме алып келеді. Негізі біздің тәлімгерлер осы жобаға қатысып жүрген тәлімгерлер осы қазіргі заманның қаһармандары деуге болады. Себебі бұл құжаттарын бәрін жинап, өздерінің уақыттарын бөліп, балалар үйі мен опека-попечительство бөлімі білім беруден. Соның арасында біз санауымыз бойынша 6 рет жүру керек екен. Бір қонаққа алу үшін, құжатқа қол қою үшін. Бұл кішкене кедергі болып тұр, себебі бұл адамдар осы балалармен тезірек қарым-қатынас орнатып, үйлеріне тезірек алып кету үшін бізге де бір кішкене мемлекет тарапынан көмек болғанда жақсы болар еді деп ойлаймын. Айнұр ханым, егер де тәлімгерлер осы жазғы демалыста шетелге шығам десе, мысалы Каринаны, Назгүл алып кете алады ма? Шетелге бұл заң бойынша тыйым салынған, қаланың сыртынан шығаруға болмайды, бірақ қонаққа алу келісім шарты бойынша каникулдық уақытына бүкіл уақытты Назгүлмен бірге үйінде осын тұрмыстық жағдайын көру үшін, бір үлгілерге үйрену үшін ол заңмен қарастырылған. Неке, бүгінгі бағдарламаны көріп, осы ниет танытатындар, осы балаға тәлімгер болам дейтіндер, сіздерге келу керек қой, ең бастысы. Қалай табады сізді, қалай хабарласады? Электрондық пошта арқылы, латиницамен жазылған наставник 7172 aykulak@gmail.com сол электрондық поштаға өзінің тәлімгер болғысы келетін туралы жазу керек ниетін. Содан кейін біз оған анкетаны жібереміз, сосын екі психологиялық тестті жібереміз. Бұны толтырғаннан кейін бізге жібереді. Содан кейін біз оны базаға тіркейміз. Содан кейін біз ақпараттық кездесуді өткіземіз. Адамдарды жинап, соларға жобаның ережелері туралы, жобаның сатылары туралы барлығын түсіндіріп айтамыз. Қандай маңызды екенін айтамыз. Сонда адам ойланады. Егер ол шынымен көмектескісі келсе, бір уақытын бөле алады ма, кейбір кезде жұмыстан сұрану керек болса, соны істей алады ма, құжаттар жинап, соны ойланып келеді. Содан кейін біз психологпен бірге интервью жасаймыз. Оның не үшін келгенін, қандай мақсатпен келгенін, өзінің қандай жанұяда өмір сүргендерін барлығын сұрап психологпен істейміз. Содан кейін бір қорытынды шығарылады. Қорытындыдан кейін біз наставничество деген мектепті өткіземіз. Онда 4 күн бойы психолог осы ерекшеліктер туралы, баламен қандай қарым-қатынас болу керек, олардың қандай қалай ерекшеленеді сол туралы айтады, мектептен өтеді. Содан тағы да бір ойлануға уақыт болады. Содан кейін ғана адам, егер я ары қарай мен болғым келеді, 1-2 жыл өзімнің уақытымды бөлем, өзімнің көңілімді бөлем, балаға көмектесемін дейтін адамдар келіп, ары қарай жалпы кездесулерге, содан кейін жұп болып, өздерін таңдап, содан кейін жеке кездесулерге көшеді. Қазір 60 баланың тәлімгері бар. 60 тәлімгердің нешеуі жігіт? Астана бойынша айтуым бойынша бір 10 шақты ер адам өткен шығар. Неке, Марат аға, ер азаматтар, жаңа айтып отырсыз ғой сапараға ғада. Аналары бар екен, әкелерін, әкелері қашан болады деп. Жігіттердің көбінесе тәлімгер болғысыларды емейді, неке? Он жігіт деген ол көп уже. Ол жақсы показатель. Он дегеннің өзі көп. Балаға ананың жүрегі бөлше езіліп тұрады, ол бір үлкен қасиет. Ер әке ғой енді. Бірақ сол он жігіт деген ол мен жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Жақсы көрсеткіш. Әлі де өседі алла жасын. Ол балалар ер адамдар келгенде кішкене бір-бірінен бәсекеге келеді. Себебі көбісі ұл балаларға ер адамның энергетикасы керек. Себебі тәрбиеленушілердің бәрі әйел адам болғандықтан олар кішкене ер адамға жақын болғысы келеді. Сонымен қатар ол рөлдік модель ретінде қарастырылады.
Назгүлге өтерза болып отырмын. Өзінің екі бала, екінші баласы мен ана болайын деп отырмын. Осындай істі ертең сол осыны көрген, бұл мынау өзінің подкоркасында сол балаларыңда жатады, түбінде олар да осындай мейірімділікпен айналысады. Бұл уже міне балаға саған берген тәрбиенің үлкен басы, өзіңнің жұбайыңа деген үлкен берген қасиетің. Сондықтан ол бүгін 10 жігіт үлкен көрсеткіш, ертең телевизордан көрсе, тағы да бір 20-30 қосылады деп ойлаймын. Сөйтіп-сөйтіп көбейеді. 23 жасар Гүлнұрымыз да отыр ғой мінекі. Әке шешесінен көрген тәрбиесі, әке шешесі өздерді бес алты бала тәрбиелеп алыпты, иә. Мінекі өзі де мұғалімгер болып жүр. Бұл керемет қой. Керемет. Бағанасы сұрақ болды ғой осы асырап алу жөнінде. Менде осы Лилияға өмір бойы осы жол көрсететін жаңағы апасы болғым келеді, әпкесі болғым келеді. Осылай біздің жалғаса берсе қатынасымыз. Одан кейін осы бітіріп шыққаннан кейін де сол балалар үйінен шыққаннан кейін томалас болып, туыс болып, араласып, қамқорласып осылай жүре бергім келеді менің де. Сол себепті мен ойлаймын, ол асырап алғаннан да, алмағанда да ол екеуміздің қатынасымыз үзіліп қалмайды деп. Мен барымды салам, тұрсам. Жобаның мақсаты асырап алу емес, досты табу, және балаларға жолын көрсету. Ол міндетті түрде алып кетті емес баланың асырап алу. Ол тек келіп со жерге. Балалар үйі бір жабық, автономды мемлекет емес, ол ашық. Өйткені қазір көбісі ойлайды, ол бөлек бір жабық нәрсе, бөлек бір мемлекет сияқты деп. Негізінде бұл біздің қоғамымызға келетін балалар. Оны, оған көзімізді жұмайық, не істесек те, қарамайым, олмаған қатысы жоқ десек те, ертең келеді олар. Бұл балалар өседі, келеді, біздің қоғамымызда өмір сүреді. Сонда егер әрбір адам бір болса да жай кіріп қана сөйлесіп болсын, бірдеңкені үйретіп болсын. Бір балалар математикадан сабақ беріп жатады, біреулер шахмат үйретіп жатады, біреулер келіп гитарадан үйретіп жатады. Сондай да басқа жақсы нәрселер, шаралар жасауға болар еді деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, рахмет сізге. Кейбіреулеріміз енді мүмкіндік жоқ деп жатамыз, қаражатымыз жоқ, өзімізге кім көмектеседі деп айтатынымыз да бар. Оны мойындау керек. Сіздерге қарап мен түйгенім, түсінгенім ең қымбат нәрсе ол жаңа ақшалай жәрдем емес. Ол ең басы қамқорлығыңызды төксеңіз, мейіріміңізді төксеңіз, бұдан қымбат, бұдан бағалы нәрсе жоқ. Рахмет сіздерге. Жанашыр жақыны тіреу болар туысы жоқтың үні де естілмейтіні анық. Алайда бүгін жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған ұлттың ұрпағы екенімізге тағы бір рет көз жеткіздік. Тамшыдай болсын, көңіл бөлуге, қайырымды болуға асығайық. Біздің үйде жүздескенше. Сіз үшін достық деген не? Досы жоқ адам, тұзы жоқ тағам. Заказбен алмайсың, досты Алла Тағала сізге қосады. Дұрыс айтасыз. Біз досты мынау жақсы, мынау жаман, мынаны дос қыла аламын, мынаны дос қыла алмаймын деп таңдамаймыз. Менің де 30 кемпір досым бар. Қазақстанның жартысы дос шығар сізге. Қазақстанның бәрі дос. Мына жерге шақырсам, біздің үйге сыймайды адамдар. Жан достым, үстем болсын мерейің, әрқашан жемісіңді көрейін.